Тәуелсіздіктің 20 жылдығы тұсында Қазақ мемлекеті өміріндегі бұдан 14 жыл бұрынғы тарихи оқиға есте. 1997 жылдың 10 желтоқсанында Астанамыз Ару Алматыдан Ақмолаға қарай көш түзеген еді. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бірқатар жаңа құрылыс нысандарын осы тарихи күн қарсаңында аралауының да символикалық мәні ерекше. Ғимараттың қайғайсысы болмасын, Астананың әріне әр кіргізетін тың туындылар. İslam'a uyuyan imandı jurt osu günü meşitke simaytın boldı. Әсіресе басқала елордада. Жамағаттың ниет тілегі қабыл болып, Алла жазса, Әзірет Сұлтан мешіті алдағы жазда салынып бітеді. Президент 500 адамға есептелген жаңа көп салалы аурухананың су жаңа ғимаратына да барды. Қазақстан қарулы күштерінің бас қолбасшысы Нұрсұлтан Назарбаев Астанада жаңадан салынған Жасұлан республикалық мектебінде де болды. Елбасы көрген тағы бір сәулетті нысанның бірі 3D технологиясымен жасақталған оқушылар сарайы. Астаналықтардың игілігіне жарайтын көз тартқан ғимараттар өз алдына елордада қызмет мақсаты бөлекше бірегей нысан бой көтерді. Сол жағалауда қыдырыстаған көпшілік Зәулім медиа орталықтың сәулетіне көптен бері көз қиығын тастап жүрген еді. Қаланың әкімшілік ауданынан мен мұндалаған осы медиа жайды да президент аралап көрді, бағалады. Жуықта қолданысқа берілетін бұл тележай тәуелсіз ел тарихындағы тұңғыш әрі Орта Азияда баламасы жоқ кешен. Қаз медиада енді еліміздегі ең ірі ақпарат құралдары қызмет етеді. Олардың арасында Қазақстан телерадио корпорациясы да бар. Әріптесім Мейіржан Әлібекұлы 22 қабаттық алып ғимараттың биігінен қарады. Күмбезін күнге сүйгізген бұл мешітте бір мезетте 5000 адам иық жанастыра намаз оқи алады. Еңселі ғимаратқа енгеннен иманың үйірледі. Кең, көркем, құлшылық үйіндегі көп кескіннен исламға ортақ үлгіні де қазақтың өз өрнегінде табасыз. Жалпы ауданы 11,5 гектар, қабырға табиғи таспен қапталған, бас күмбез жерден 51 метр биік, діңгегі берік. Біздің түбіріміздегі Орта Азиядағы осы өңірдегі ең үлкен мешіт болып саналады. Бұл мемлекеттің тарапынан емес, адамдардың қосқан қаражатының арқасында салынып отыр. Әдемі ең үлкен мешіт. Қазір 400 жылдар бұлай біткен жоқ, ендігі жылы бітеді. Себебі сыртқы әшекейлердің барлығын жылы уақытта жасау керек. Аяз кезде ол жараспайды. Әзірет Сұлтан мешіті 3 қабатта. Ғибадат ғимаратында жамағат намазға да жығылады, некеде ғиылады бұл жерде. Асханасы, азаншының орны, имамдардың бөлек-бөлек бөлмелері бар. Мешіт салынып біткен соң өзің келіп ашам деді елбасы. Бұл көпсалалы аурухана Астанадағы 500 орындық, көп ұзамай ашылады. Бөлімшелерге түгелдей осы заманғы қондырғылар орнатылды, кереуеттер қойылды. Клиника науқастар үшін өте жайлы. Дәрігер қажет болса, басқару түймесін түртіп-ақ шақыруға болады. Ал реанимация бөлімі ең соңғы қондырғылармен жабдықталған 25 орындық. Мұнда бір мезгілде 10 науқасқа ота жасайтын мүмкіндік бар. Аурухана құрылысының аяқталуымен біз Астананы 100% медициналық мекемемен қамтамасыз еттік. Мұндай басқа аймақ жоқ. Сіздердің алдарыңыздағы ендігі мақсат адамдарды емдеп, дертке шалдыққандарды құлан-таза айықтыру. Сонымен қатар елорда тұрғындарына мүлтіксіз қызмет етулеріңіз тиіс. Жоғарғы бас қолбасшы мырза, ұландар электрондық оқу құралдарымен сабақ өтіп отыр. Қызмет ету демекші. Ел басына күн туса, қолға қару алатын сарбаздар мен сардарлар. Тәуелсіздік тойы қарсаңында Жасұлан мектебі жаңа ғимаратқа көшті. Жерде оқып шыққан ұландардың барлығы отан сүйгіш, халқын әр уақытта жақтайтын, жан аямай қазақтың ата-бабамыздан алған жерін, біздің отанымызды, біздің тәуелсіздігімізді қорғайды деп сенемін. Барлық жағдай жасалды. Қазақстанның бар түкпірінен келіп оқып жатсыңдар, бір бірімен дос боласыңдар. Кең байтақ еліміздің барлық халқы бір болу үшін. Ал сендерден болашақта әскери қолбасшылар, офицерлер шығады деп сенемін. Ол үшін жақсылап оқу оқыңдар. Ол үшін әскери адам болғаннан кейін, офицер болғаннан кейін спортпен шұғылдану керек. Жасұлан мектебінде елдің қиыр-қиырынан келген 500-ге тарта бала тәлім теріп жүр. Оқушылар мектеп бағдарламасынан бөлек шет тілдерін және әскери пәндерді терең меңгереді. Өйткені оқулыққа бай жаңа кітапханасы бар, керек жиһазға толы жатақханасы бар. Бұл өте кең және біздің жақсы білім алуымызға және спортпен белсенді түрде шұғылдануымызға барлық жағдай жасалған. Және бұл жерде заманауи құралдармен жабдықталған.
Президент сол күні Астанадан бой көтерген оқушылар сарайында болды. Төрт қабатты ғимаратта жеңіл атлетика залы, мұз айдыны, баскетбол мен теннис залы және жүзу бассейні бар. Балаларды таңғалдырар ең тамаша тұсы оқушылар сарайы 3D технологиясымен жарақталған. Сондай-ақ 40 қатарда түрлі үйірмелер жұмыс істейді. Әртістік қабілеті зор балалар үшін шағын драма театры тағы бар. Бұл үш бағытта жұмыс істейтін орталық. Оқушылар сарайында ғылым, спорт және өнер жағына балдықтын боламыз. Келбеті келісті 22 қабаттан тұратын қазмедия Астананың ажарын тіптен аша түсті. Алып нысанның аумағы 75 мың шаршы метрді алып жатыр. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев әлемдік медиа саланың әйдік технологиялармен жабдықталған телерадио кешенді аралап жаңалықтармен танысты. Ақпарат құралдарының өкілдерін мынандай тамаша теңдесі жоқ ғимаратпенен шын жүрегіммен құттықтаймын. Тәуелсіздігіміздің 20 жылдығының ішінде бұқаралық ақпарат құралдарының осы тәуелсіздік жолындағы күресімізге сіңірген еңбегі ұшан теңіз деп санаймын. Көптен бері осындай ғимарат салуды ойланып жүредім. Қолымызда тиме қаражатта болмай жүрген болатын. Мінекей бұған да қазір кезек келді, қолымыз жетті. Көп жобалардың ішінен осы жобаны мен таңдап алдым дағы. Мінекей қазір құрылдым. Қазмедиада енді біздің Қазақстан ұлттық арнасы, Мәдениет, Балапан арналары, Хабар, Каспианет, Мир, Еуразия телеарналарымен қатар Шалқар, Астана және Қазақ радиосы отырады. Жаңа ғимаратқа сондай-ақ келесі жылы Білім және Хабар 24 арналарда орналасады. Аса мәртебелі елбасы, алдымен журналистер қауымы атынан осындай заманауи ғаламат ғимарат салып бергеніңіз үшін зор алғыс айтамыз. Бұл телерадио кешенде жақын болашақта 20 мың қызметкер жұмыс істейді. Жалпы медиа орталық 20 телеарна мен 10 радио арнаның емін еркін жұмыс істеуіне зор мүмкіндік бермек. Біздің негізгі арналарымыз осында көшіп келіп жұмыс істейтін болады. Ішіндегі студияларын айтайық, ең үлкен деп айтуға болады. Дыбысты жазатын ең үлкен студия бізде болатын болды. Енді осыған бұқаралық ақпарат құралдарының тиісті жауабы керек. Елімізге қызмет істеп, Қазақстанның өзімізде шығаратын продукцияны көбейтіп, шеттен ала бермей, мағынасын және сапасын көтеріп істеген жұмыстың елімізге қызмет істеуі керек. Сол үшін сіздерге сол жолда үлкен табыстар тілеймін. Медиа орталықта түрлі хабарлар мен жаңалықтар дайындайтын аппараттық кешендер, телевизиялық хикаялар түсіруге арналған студиялар, монтаждық жабдықтар блогы мен дубляждық кешен және осы заманғы концерттік зал орналасқан. Біз қазір медиа орталықтың ең жоғарғы, яғни 22-ші қабатында жүрміз. Бұл жерде екі бірдей панорама студия орналасқан, яғни қазіргі тілмен айтсақ, Sky студиялар. Панорама демекші, өздеріңіз көріп тұрғандай, ажарлы Астананың керемет келбеті анықта айқын көрінеді. Болашақта бұл студияда тікелей эфирде хабарлар түсіріліп, бағдарламалар өтеді. Барлық технологиялық алаңдар әйгілі Apple, Sony сынды компаниялардың соңғы өнімдерімен жабдықталған. Әр шығармашылық ұжымға қажет телеқұрылғылар орнатылған. Болашақ 37-ші бөлім, 7-ші сахна, кадр 1, дубль 2. 1. Бастаймыз. Ажарбек Тасы, сіздің қан қысымыңыз тым жоғары. Сізге ауруханаға жатып емделу керек. Бұл Қазақстан ұлттық арнасы түсірген болашақ телесериалы. Мемлекеттік дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша ауылға барып қызмет етуге бел буатын Нұржан есімді жас дәрігер жайлы. Қаладағы жастарды алтын бесік ауылға келіп еңбек етуге шақыратын телехикая эфирге жол тартқанда көпшілік көрерменнің ыстық ықыласына бөленген рас. Міне, осы тектес телесериалдар заманауи құралдармен жабдықталған дәл осындай кәсіби студияларда түсіріледі болашақта. Ауылда медицина саласын көтеру керек. Ол жаққа біз сияқты дәрігерлер өте қажет. Бізді шетелге елбасы болашақ бағдарламасымен бекер жіберген жоқ. Сол сенімді біз жастар ақтауымыз керек, мама. Мемлекет басшысы көрерменнің ілтипатына бөленген ұлттық арнаның төл өнімі болашақ сериалының әртістерімен жүздесіп пікірлесті. Қасиетті ауылда телешығармаға арқау өткен телеарна ұжымына ризашылығын білдірді. Болашақ сериалы біткен кезде Алматыда жұмыс істеп жүрген бір дәрігер ауылдағы жұмысын, Алматыдағы жұмысын тастап ауылға кетіпті. Вот именно такая цель. То есть мы все сериалы снимаем на базе патриотизма, на базе. 700 мамандар кетті. 3-4 жылдың ауылға. Менің патронмен дәрігерлер, әсіресе мұғалімдер келді. Қазір ауыл шаруашылығы мамандарына айтып жатырмыз барында. Ауыл деген керемет өсіп жатыр қазір. Мына жерде жүргенше ол жерге барғанда қандай құрметті болатын мамандардың бәрі соны көрсетіңдер жақсы.
Мүмкіндігі орасан медиа орталықтың тағы бір жаңалығы виртуалды студия. Дәл қазір мұнда біздің Балапан телеарнасының кезекті хабары түсіріліп жатыр. Жасыл студияның бір ерекшелігі сандық техникалық мүмкіндіктің арқасында бұл алаңды қызғалдағы жайқалған жайлаудан бастап сәулет келісті зәулім қалаға айналдыруға болады. Жан, дүниенің төрт бұрышын шарласақ та, туған жерге жететін жер жоқ екен. Дұрыс айтасың, Назар. Қалам ұстаған қауыммен емен жарқын пікірлескен елбасы сөз соңында жақында жайлорынға көшетін журналистер қауымына шыңға шығарар шығармашылық шабыт тіледі. Елорда төріндегі бұл ғажайып орталық тәуелсіздік тойына тарту болған ғаламат жобалардың бірі. Бұл медиа орталықта жұмыс істеу біз сияқты журналистердің шабытына шабыт қосып қанаттандырары хақ. Ең бастысы тезірек қоныстанып көрерменнен құтты болсын естуге асықпыз. Миржан Әлібек, Жайнәуіл Төлеміс, Ербол Кәкімбаев және Мұрат Байгереев. Апта кезет.